Кейде кенеттен кеселге орынып жатамыз. Біреу бізге таң қалса да, немесе үйімізге қонақ кеп кетсе, баламыз табанасы сырқаттанып қалады. Шариғатымызда мұны көз тию деп атайды. Көз тию өте қатерлі деп пайғамбарымыз хадисінде тіпті түйені көз пышаққа салады, адамды қабірге салады десе, бір хадисінде тағдырдан озатын бір нәрсе болса, көз тию озар еді дейді. Сондықтан да бұл өте қатерлі дерт. Кім бұл кеселге шалдыққан болатын болса, бірінші жедел жәрдемнің көмегіне жүгініп, одан кейін шариғатта көрсетілген емдік шараларды қолдануы тиіс. Егер де сізге емдеу көз тиген адам белгілі болса, онда пайғамбарымыз хадисінде келгенде бір сахаба көз тиіп талып қалады, сол кезде пайғамбарымыз оған көз тигізген адамды шақыртып, сол адамға дәрет алуды бұйырады. Ол дәрет алынған суына, бір ыдысқа дәрет алынған суына пайғамбарымыз жаңағы көз тигізген адамның шапанның изарының дейді, шапанның ішкі жағын батырып алды дейді. Кейіннен сол суды бағанағы көз тиімен ауырған адамның үстіне құйды дейді. Сол кезде көз тиген адам түк болмағандай жазылып кетеді. Бұл көз тигізген адам белгілі болса, егер ол белгісіз болса, онда сіз дем салу шарасына көшесіз. Шариғаттағы дем салу шарасы бірнеше түрге бөлінеді. Соның бірі шариғат рұқсат берілген дем салу, екінші шариғат рұқсат бермеген. Шариғатта тыйым салынған дем салу шаралары бұл бағана бақсы балгердің Құранды білмейтін, дем салу қағидаларын білмейтін адамдарға дем салдыру болып табылады. Олар адамның суретін сұрауы мүмкін, балаша тағдырыңызды болжайды, жуынба дейді, пәленбай күн қанмен шомылдыруы мүмкін, мынаны қабірге апарып көмдеуі мүмкін, суретін сұрауы мүмкін біреудің. Осындай жағдайларды сіз байқасаңыз, онда бұл шариғаттағы тыйым салынған деммен емдейтін адам. Бұл уақытша адамдарға шипа болуы мүмкін, бірақ бұның артында үлкен адасумен күнә жатыр. Пайғамбарымыз кім балшыңға жүгінетін болса, оның 40 күн намазы қабыл емес деген. Ал енді шариғатта рұқсат берілген емнің жолы ол Құран аяттары арқылы емделу, және оның көптеген түрлері бар, әсіресе көз тиюді емделудің. Соның біреуісі суға дем салу. Ол үшін мынандай ыдысты аласыз. Осындай ыдысты суға толтырып, оны мүмкін болатын болса өте жақын ауызды тіпті тигізіп, соның ішіне дем алып отырып дем саласыз. Алла тағала Құран арқылы бізге мүміндерге шифа және мейірім түсірді дейді. Сондықтан да Құран ол негізгі шипагер. Сондықтан да Құрандағы Фатиха сүресі шипа сүресі деп аталады, бір аты Фатиханың. Сондықтан да осы Фатиха сүресін 7 рет оқып, әр сүрені оқырдың алдында үрлейсіз, немесе одан кейін тағы да су деп түкіріңізді шашыратпай судың ішіне бүйтіп оқып отырып үрлеп отырасыз деп. Аузу биллахи минашайтанир ражим, бисмиллахир рахманир рахим, алхамдулиллахи раббил аламин деп арғарда су деп үрлеп отырасыз Фатиха сүресін оқығаннан кейін. Фатиха сүресін 7 рет, аятул курсиді 3 рет, Кафирин сүресін 1 рет, Ихлас, Фалах, Нас сүрелерін 3 реттен оқып, әр сүрені оқығанда алдында немесе артынан жаңағы деп бағанағы жақын отырып сөйтіп дем саласыз. Мүмкін болса артынан Құранда келген, хадисте келген шипа дұғаларын оқысаңыз болады. Оқымасаңыз да айып емес. Мінекей енді дем салынған суымыз дайын. Осы суды азаннан кешке шейін қалаған уақытыңызда іше бересіз, және одан бөлек басыңыздан жылытып, басыңыздан төмен қаратай құйсаңыз болады, яғни ауырған жеріңізге сықласаңыз болады. 3 күн, 7 күн немесе одан да көп құй берсеңіз болады. Сөз соңында айтарымыз, шипаны тек қана Алладан сұраңыз. Себебі біз себебін пайдаланамыз, бірақ негізгі нәтижені беруші Алла тағала. Кейде адамдарға дәрі дәрмектен кейін шипа болмай жататын себебі сол. Сондықтан да біз шипаны тек қана Алладан сұраймыз. Ешкім дәріге немесе тағы басқа нәрсеге бағанағы істің нәтижесін тапсырмау керек. Оның көмегіне, себебіне жүгінеді, бірақ нәтижені Алладан күтеді. Алла баршаңызға шипа берсін.